Фермерлер жыл сайын аграрлық несие корпорациясына жүгінеді. Несие алу процесі белгілі бір уақытты алады. Дәл осы кезде клиенттерге алаяқ агенттер кездеседі. Олар құжаттарды жинауға уәде беріп қана қоймай, несиені мақұлдатып беруге де кепілдік береді. Аграрлық несие корпорациясы мұндай қызметтерді ұсынатын бөтен компаниялармен ынтымақтасып жұмыс істемейтінін айрықша ескертеді. Фермер уәде етілген несиені алғанды қойып, алаяқтарға төлеген қаржысынан да айырылуы мүмкін. Ал алаяқ агенттер бұл кезде құқық қорғау органдарынан жасырынуға тырысады. Сіз корпорацияның филиалдарына тікелей жүгіне аласыз. Біздің қызметкерлер сізге кеңес беруге, құжаттарды рәсімдеу жұмыстарына көмектесуге әрқашан дайын. Сонымен қатар, сіз несие серіктестіктері, екінші деңгейлі банктер, аймақтық инвестициялық орталықтар, әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациялар және микроқаржы ұйымдар арқылы несие рәсімдей аласыз. Несиелеу шарттары туралы барлық ақпарат сайтта бар екенін естеріңізге сала кетейік. Біздің байланыс орталығымызда сіз үшін жұмыс істейді. Алаяқтардың арбауынан сақ болыңыздар.